Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін оразаның 23-ші күніне арналған ас мәзірін сіздерге ұсынамын. Біздің бүгінгі ас мәзірімізде тауық еті мен картоптан жасалған өте дәмді қуырдақ, ып-ыстық күлше нан және 5 минутта жасалатын шоколадты пудинг. Біздің бүгінгі ас мәзіріміз сіздерге ұнайды деген ойдамын. Бізбен бірге болыңыздар. Ең алдымен күлше нанның қамырын илейік. Ыдысқа 400 мл жылы сүт құямыз. 1 ас қасық қант пен 1 шай қасық тұз салып араластырамыз. 100 мл жылы су құямыз. 1,5-2 шай қасық шамасында ашытқы салып араластырамыз. Бетін жауып, ашытқы көтерілгенше 5-10 минут аралығында күтеміз. Біздің ашытқымыз осылайша көпіршіктене бастады. 120 грамм ертілген сармайды құйып, 700-750 грамм шамасында ұн салып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырды илеп болған соң, бетін жауып, жылы жерге 15-20 минутқа қоямыз. Осы уақыт аралығында тағамымызға қажетті бүкіл заттарды дайындаймыз. Және тауық етін маринадтаймыз. Тауық етін маринадтап болған соң, тоңазытқышқа 10-15 минутқа салып қоямыз. Біздің қамырымыз аздап қана көтерілді. Енді осы қамырды 8 бөлікке бөліп, дөңгелек пішінге келтіреміз. Содан соң, әрбір қамырды осы видеода көрсетілгендей етіп, жайып шығамыз. Күлшелерді жасап болған соң, бетін жауып, жарты сағатқа жылы жерге қоямыз. Осы уақыт аралығында тағамымызды жасайық. Қазанға май құйып, маринадталған етті салып қуырамыз. Ет жақсылап қуырылып болған соң, қазаннан аламыз. Майға картопты салып, оны да қуырып аламыз. Менде картоп көп болғандықтан, оны 2 бөлікке бөліп қуырып алдым. Картоптардың барлығын қуырып болған соң, қызып тұрған майға сарымсақты салып қуырамыз. Үстінен пиязды салып, пияз сарғыш болғанша қуырып аламыз. Сәбіз саламыз. Сәбіз жақсылап қуырылып болған соң, қызанақ пен болгар бұрышын салып, оны аздап қана қуырамыз. Әмбебап дәмдеуіш, тұз, қара бұрыш және томат пастасын салып, араластырамыз. Қуырылған картоптарды салып, оларды да араластырып аламыз. Картоптың бетіне қуырылған еттерді салып шығамыз. Қайнаған су қойып, қазанның бетін жауып, ең төмен отта жарты сағаттай бұқтырып қоямыз. Біздің қамырымыз да дайын.
Енді бетін вилканың көмегімен немесе осындай құрылғының көмегімен әшекейлейміз. Бетіне жұмыртқаның сарысы мен сүтті жағып шығамыз. Және де күнжітпен безендірсеңіздер де болады. Нанды 180 градус қызып тұрған духовкада пісіріп аламыз. Біздің нанымыз піскенше десертімізді жасайық. Ыдысқа 1 жұмыртқаның сары уызы, 60 грамм қант, 20 грамм какао, 20 грамм ұн және аздап сүт құямыз. Содан соң сүттің қалғанын плитаға қойып ысытамыз. Ыдыстағы ингредиенттерді түйіршігі қалмағанша араластырамыз. Сүт ысып, алғашқы бу шыға бастағанда, какао қосылған сұйықтықты ақырындап қойып, тез араластырамыз. Және де араластыруды тоқтатпаңыз, себебі астына жабысып, түйіршік болып қалуы мүмкін. Шоколадты пудинг қоюлап қайнап шыққан соң, 1-2 минуттай қайнатамыз. Ыстық күйінде 80 грамм шоколад пен 20 грамм сары май салып араластырамыз. Міне, бізде осындай шоколадты пудинг дайын болды. Енді оны басқа ыдысқа құйып, бетін кез келген жаңғақпен безендіруге болады. Шоколадты пудингті жасап болған соң, жарты сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Қарапайым әрі дәмді болып шығатын біздің бүгінгі тауық етінен жасалған қуырдағымыз да дайын. Бұл қуырдақ ып-ыстық нанмен өте дәмді болып үйлеседі. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Ауызашардың 23-ші күніне арналған ас мәзіріміз де дайын. Сіздерге ас мәзірі ұнады деген ойдамын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Келесі кездескенше.